Ақтау қаласы номері 3 жалпы білім беру мектебі бастауыш сынып мұғалімі Сатова Зияда Құрманғазиевна. Ендеше балалар, әдебиеттік оқу пәнінен 3 сыныпқа арналған қашықтық сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз Сұлтанмахмұт Торайғыровтың «Айт» өлеңі және Бейімбет Майлиннің «Айт күндері» мәтіні. Сабағымыздың мақсаты шығарма мазмұны бойынша қолдануға, бағалауға және шығармашылыққа негізделген сұрақтар қою және жауап беру. Балалар, сабағымызды бастамас бұрын психологиялық дайындық өткізіп алайық. Психологиялық дайындығымыз ақ тілек, әсем күлкі деп аталады. Мен сіздерге сұрақ қоям, сіздер маған жауап бересіздер және қолдарыңыздың қимылы арқылы көрсетесіздер. Ендеше бастайық. Балалар, көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Сабаққа дайындықтарыңыз қалай? Тамаша. Ынталарыңыз қалай? Ғажап. Ендеше сабағымызды бастайық. Балалар, сіздер айт туралы не білесіңдер? Айт деген сөзді естігенде көздеріңе не елестейді? Ендеше сіздердің білгендеріңізбен менің қосымша тапсырмам арқылы сіздерге қосымша мәлімет берілетін болады. Әлемдік деңгейде мәртебесі биік діни мереке саналатын Құрбан айт барша мұсылман қауымына ортақ ұлық мейрам. Құрбан араб тілінде жақындау дегенді білдіреді, яғни жасаған сауап істер арқылы жүректі тазартып, Аллаға жақындай түсу. Айт күні мұсылмандар денені толықтай жуғаннан кейін әдемі таза киімдерін киіп, үстіне хош иіс сеуіп, мешітке айт намазына бару жақсы амалдарға жатады. Құрбанды шалу мүмкіндігі бар барлық адамға уәжіп. Құрбан шалуға жағдайы жоқ кісілерге жасалған және бір жеңілдік бұл айт күні жуынып, шайынып тазалану. Себебі бұл тазалық оларға құрбанды шалғандай сауап әкеледі. Құрбан айт күні көрші қолаң, туыс туғанды қыдырыстап, айт құтты болсын айтсады. Айт күндері мейлінше көтеріңкі көңіл күйде, жылы жүзді, кешірімді болуға тырысу керек. Ренжіскен кісілер қайта табысып, айтта бір-бірін кешірген жөн. Балалар, жаңа өздеріңіз тыңдаған аудиодан айт туралы біраз мағлұмат алған боларсыздар. Ендеше оқулықпен жұмысқа көшейік. Сұлтанмахмұт Торайғыровтың «Айт» өлеңін оқы және жаттап ал. Мұқият тыңдаймыз. Жер жүзі көк шөп болып түрленгендей, қызарып бәйшешектер гүлденгендей, киініп қыз келіншек жарқылдайды, бір түрлі жаңа тұрмыс түргенгендей. Балалар, өлеңнің мағынасын терең түсінген болсаңыздар, онда бұл өлеңді жаттап аласыңдар. Айт күндері мәтінін бастамас бұрын оның авторы туралы толық мәлімет алып алайық. Оқулықтағыдан бөлек сіздерге қосымша мәлімет көрсетіледі. Сол жерден өзіңізге керектіні түртіп, сіз білмейтін мәлімет болса, ойларыңызға түйіп аларсыздар. Ендеше тыңдаймыз. Сіздермен бірге мен Арман. Бүгін мен сіздерге Бейімбет Майлин туралы айтып кететін боламын. Ондай болса, кеттік. Бейімбет Майлиннің өмірбаянына келетін болсақ, туып өскен жері қазіргі Қостанай облысының Таран ауданы. 1 жасқа толмай жатып, әкесінен, 6-ға шығарда шешесінен айырылған. Жетімдік зардабын шегіп байларға жолданады. Алғаш ауыл молдасынан оқып, сауат ашқан. Ал 1911-1915 жылдар аралығында Троицк қаласындағы Уазифа медресесінде, Қостанайдағы орысша, қазақша мектептерде, Уфадағы медресе Ғалияда оқып білім алған. Ал 1916-1919 жылдары мұғалім болады. Жазушылықпен шұғылдана бастайды. Қазақ, ауыл газеттері мен
айқап садақ журналдарына жазып тұрады. 1920-1922 жылдары газетті жасауға алғаш шығарушылар алқасы басшылық жасап, кейін жекелеген тұлғалар келе бастаған тұста басылымға Бейімбет Майлин секілді 7-8 адам жетекшілік еткені мәлім. Сонан соң Еңбекші Қазақ газетінде қызмет істеп, Қостанайдағы губерниялық ауыл газетінде шығарды. Ал 1925-1928 жылдары қайтадан Еңбекші Қазақ газетінде қызмет істеп, Қазақтың пролетар жазушылары ассоциациясын ұйымдастыруға қатысты. Ал енді 1938 жылға келетін болсақ, жазықсыз тұтқындалып, қызыл қырғын саяси репрессияның құрбаны болды. Бейімбет Майлин 1937 жылы тұтқындалғаннан кейін оның әйелі Гүлжамал Майлинаны Алжир лагеріне тұтқындап алып кетеді. Ал балалары болса Семей балалар үйінде тәрбиеленеді. Және де Бейімбет Майлин әйелін айта кетуге болады. Ол кісінің онша сауаты болмаған, орыс тілін мүлдем білмеген. Сонда 8 жыл отырды. 8 жылдың ішінде жаңа ол кісінің 5 баласы болды. Балалар үйінде жас мөлшеріне байланысты. Сонда 50 жыл, 8 жыл бойы Алжирда 50 қой болған дейді. Міне сол 50 қойды баққан. Ауыр жұмыстардың барлығын сол жаңа Гүлжамалға істеткен екен. Бейімбет поэзия, проза, драма саласындағы бірдей өнімді еңбек еткен қаламгер. Бейімбет қазақ поэзиясында поэма жанрының өрісін ұзартып, өрісін биіктетуге қомақты үлес қосқан. Оның Байдың қызы, Рәзия қызы, Қашқын келіншек, Зайкүл, Маржан, Өтірік бәйге, Хан күйеуі, Кемпірдің ертегісі, Өліс, Мырқымбай поэмалары тақырыбының әр алуандылығы мен оқиғалының тартымдылығы мен өзіндік тіл стилінен қазақ поэзиясының көрнекті үлгілерінің бірі болып табылады. Бейімбет 15-ке тарта повест, бұған қоса Азамат Азаматович атты роман жазған қаламгер. Оның Қызыл жалау, Қоңсылар атты романдары аяқталмай қалған. Мұның сыртында ол ірілі ұсақты 25 пьеса, либретто, сценарийлерінің авторы болып табылады. Бейімбет Майлин туралы өз мәліметтеріңізді толықтырған болсаңыздар, онда оқулықтағы Айт күндері мәтінін оқимыз. Мұқият тыңдаңыздар. Айт күндері. Айт құтты болсын, айтсын, жақсылығы бірге болсын. Жыл 12 айда бір келген жарықтық айт қой. Бұл күнді көрген де бар шығар, көрмеген де бар шығар. Ауыл адамының бәрі қыбырлап, ерсілі-қарсылы кезіп жүр. Бәрі де әдемі киінген. Жүздерінде қуаныштың белгісі бар. Жер ошақ біткеннің көбінде асылған қазан. Ақ көбігі бұрқылдап ет қайнап жатыр. Бір топ қыдырып айтты қалып жүр. Ауыл гу-гу. Айт құтты болсын, жақсылығы бірге болсын. Бұл мәтіннен не түсіндіңіз? Мәтін ішінде айттық деген өзгеше сөз бар. Сол сөзді дәптерімізге жазып алайық. Айттық дегеніміз не? Айттық дегеніміз айт күні айттық сұраған айттаушы адамдарға берілетін сыйлық, кәде. Оны ақшалай да, заттай да беруге болады. Бұл айтты да, дәстүрді де, сұраған адамды да құрметтеудің белгісі болып табылады. Балалар, бүгінгі тақырыпты толық түсінді деп ойлаймын. Олай болса, үй тапсырмасын аламыз. Мәтіндер бойынша айт мерекесіне қатысты 3 сұрақ дайында және оларға жауап бер. 5-ші тапсырма. Айт күні айтылатын 5 тілекті дәптерімізге жазып келеміз. Тыңдағандарыңызға рахмет.